Қазақстан Республикасы үкіметінің 2015 жылғы 30 желтоқсанындағы қаулысына сәйкес сыбайлас жемқорлық деректері туралы хабарлаған тұлғаларға көтермелеу қағидалары бекітілген болатын. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтар туралы әкімшілік істер бойынша айыппұлдар мөлшері де бекітілген. Батыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өткізген брифингте осы және өзге де мәселелер айтылды. 2021 жылдың 1-90-ындағы мәлімет бойынша еліміздің 40 азаматына 6 миллион теңгеден астам сияқы төленген. Оның ішінде ауыр қылмыстар бойынша 11 тұлға, аса ауыр қылмыстар бойынша хабар берген 18 тұлғаға сияқы беріліпті. Жүргізген талдауларға сәйкес тұрғындардың басым көпшілігі парақорлық фактілерін, жымқыру және лауазымдық фактілерін асыра пайдалану бойынша ақпарат жеткізген. Облыста жыл басынан бері сыбайлас жемқорлық қылмысын ашуға жәрдемдескен 2 тұлғаға тиісті дәрежеде көтермелеу сыйлығы берілген. Мұндай жағдайға тап болған азамат сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің 98-47-20 телефон арқылы хабарласуға болады. Департамент тарапынан сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық фактісі туралы хабарлаған немесе сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылда өзге де жолмен жәрдемдесетін адамдарды көтермелеу қағидалары туралы тұрақты түрде бұқаралық ақпарат құралдары және әлеуметтік желілер арқылы түсіндіру жұмыстары кеңінен жүргізіліп отырады. Сыбайлас жемқорлық фактілеріне тап болған жағдайда сыбайлас жемқорлық қарсы қызметтің 98-47-20 телефон арқылы және Құрманғазы көшесі, Орал қаласы Құрманғазы көшесі 89-1 мекенжайы бойынша хабарласуларыңызды сұраймын.